изотермиялық процесте газ температурасы тұрақты болып қалады бірақ ыдыстағы газ изотермиялық сығылады Адыс қабырғалары жылуды жақсы өткізеді сондықтан газдың температурасын сыртқы ортаның температурасына тең деп алуға болады яғни бұл температура кельвин шкаласы бойынша 293 келвинге кельвинге тең газдың сығылуы өте баяу жүрген кезде температурасы қоршаған орта температурасына тең болып қала береді тек газдың қысымы мен көлемі өзгереді изотермиялық процесс теңдеуін идеал газ күйіне арналған теңдеуден шығарамыз яғни пв тең болады нью эрта моль саны мен газ температурасы тұрақты болғандықтан пв көбейтіндісі де тұрақты болатыны белгілі егер газдың бастапқы температурасында қысым мен көлемді п 0 және в 0 деп белгілесек онда пв көбейтіндісі п 0 мен в -0 дің көбейтіндісіне тең екендігі белгілі Осылайша, п-ның мәні п-0 көбейтіндісі в-0 бөлінген в-ға тең болады.